Баршаңызға сәлем, сіздермен Қатырбек Сағыныш. Бүгін өзімнің каналымда жеңіл, дәмді, сүзбелі кекстің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Өте дәмді, құрамына ұн қосылмайды. Ендеше бірге дайындайық. Қажетті ингредиенттерді толықтай жазып, описаниеге қалдырып кететін боламын. Алдымен 2 жұмыртқаны видеодағыдай етіп ыдысымызға жарып аламыз. Жұмыртқаны венчикпен аздап араластырамыз және де қант қосамыз. Қантты да жақсылап араластырып аламыз. Бұл кекстің басқалардан айырмашылығы ешқандай блендер, миксердің қажеті жоқ. Менікі сияқты венчикпен жасай берсеңіздер болады. Және де ерітілген сары май қосып, оны да бірге араластырып аламыз. Енді осы қоспамыздың үстіне сүзбемізді, яғни творогты саламыз. Менде үйдің творогы, сіз кез келген өзіңізге қалаған майлылықтағы творогты қолдансаңыз болады. Және де міндетті түрде қопсытқыш, аздап ванилин және де манная крупа қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Ендігі кезекте мен қатырылған қарақат қосамын. Сіз кез келген жидекті қоссаңыз болады, немесе жаңғақтар болсын, әртүрлі өзіңізге ұнайтын жидек жаңғақтарды қосып жасай аласыз. Видеодағыдай етіп барлығын жақсылап араластырып аламын. Кейін формаларға құямыз. Менде кекске арналған арнайы формаларым бар. Жаңағы дайын болған қоспаны видеодағыдай етіп салып шығамын. Біздің кекстарымызды қызып тұрған пешке 180 градусқа шамамен 30-35 минут аралығында пісіреміз. Осымен біздің сүзбелі кекстарымыз дайын. Өте дәмді, нәзік болып шығады. Дәл осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Достар, егер менің каналымдағы рецепттарым ұнаса, тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Жұмасына 2-3 рет дәмді, ерекше рецепттармен бөлісетін боламын.